И как следствие, многие предрекали борьбу за первого номера в этой весовой категории до 75 килограммов с Мейримом Нурсултановым, который с каждым годом все прибавляет во всемирной серии бокса в составе клуба Астана Арланс. И вот появляется на публике Жанибек Алимханулы, пожалуй, один из самых техничных казахстанских боксеров. Жетпіспескел салмақ дәрежесіндегі алғашқы жартылай финал және Жәнібек Әлімханұлы Шаян Баяр Нармандаққа қарсы жұдырықтасатын болады. Біздің боксшымыз қазір қызыл бұрыштан шығып келе жатқан көріп отырсыздар. Бас бапкерлердің бастамасымен қарсыласта осал емес жазғы универсиада ойындарының жеңімпазы. Оның үстінде Шаян Баяр бұл бәсеке барысында үшінші номерлі Султан Нигматуллаевты бәсекеден шығарған болатын. 2013 жылы жалпы Жәнібек үшін өте сәтті жыл болған еді. Әлем чемпионатында топ жарды, Азия біріншілігінде топ жарды, одан кейін Азия ойындарында 2014 жылы Жыландының тумасы жеңіске жеткен болатын. Бірақ 2015 жылы Жәнібек үшін шамалы сәтсіздеу болды. Бангкокта өткен Азия біріншілігінде Бектемір Меликузиев деген өзбек боксшыны жеңіліп қалды. Одан кейін Дохада өткен әлем чемпионатында да жолы бола қойған жоқ. Енді бірінші кезекте қазір жолдама алу керек. Содан кейін Жәнібек мықты екенін олимпиада ойындарында дәлелдесе екен деген ойдамыз. Дегенмен қазір қараңыздар, бірінші минуттарына Шаян Баяр өте белсенді салған жерден шабуға шыққан көріп отырмыз. Белден төмен соққы жасауға болмайды. Қатарынан екі бірде ескертуді алып отыр Әлімханұлы. Жетпіспескелі салмақ дәрежесінде де үш жолдама сарапқа салынатын айда кетейік. Бұл лицензиялық додаға жалпы үш жолдама берген екен. Әрине, бірінші кезекте финалға шыққан екі боксшы бұл жолдаманы екеу ара бөлісіп алады. Екі жолдаманы ал үшінші жолдама қосымша жекпе-жектер арқылы. Қазір Жәнібектің қабағы жарылып кеткен секілді. Жоқ, бұған дейінгі алған жарақаттарының бірі болу керек. Соңғы бірінші раундтың соңғы минуты қазір. Өте жақсы соққы. Қазір қарсыласын қысырып жіберіп соққы бағыттап кетті Жәнібек. Негізі терезесі теңдей өтіп жатқан кездесу, бірақ төрешілер осы бір раундтың ішінде қарсыласқа дөп тиген
соққына санап жеңісті береді. Я, бұған дейінгі жарақаты Жәнібектің. Қарсыластың оң қолына түсіп қалғанын көріп отырмыз. Осы бір бейне қайталау кезінде. Дегенмен Жәнібекте қарап қалып жатқан жоқ бұл эпизодтар кезінде. Соққысын дарытып жатты. Және 10-9 бірінші раундтың қорытынсы бойынша жеңіс әзірше. Бірінші раундтың қорытынсы бойынша Жәнібек Әлімханұлының пайдасында. Нұрғали Сафиулин барынша қазір ақыл кеңестерін берді. Одан бөлік Мырзағали Айтшанов және Марат Шахиевтің де жүргенін көріп отырмыз Жәнібектің қасында. Екінші раунд басталды, бірақ Жәнібек Әлімханұлының жеке бапкері Мұрат Сейхімбаев бұл бәсекеге барған жоқ екен. Тағы да қазір Жәнібек қарсыласты сырып жіберіп соққы бағыттады. Сол қолмен бағыттаған Жәнібектің тағы да бір соққысы қарсыласқа дөп тиіп отыр. Екінші кезеңнен бастап қазір Жәнібек басымдықты өз қолына ала бастағандай, баспен ұруға болмайды бұл жерде. Әлгінде бапкердің айтқан ақылында естідіңіздер ғой, сен одан әлде қайда мықтысың деп. Расында мықты екенін көрініп отыр, енді соны іс жүзінде дәлелдеп тастаса. Бірінші мәрте айта кетейік, бұл екі боксшының жолы түйісіп отыр екен. Жалпы бұған дейін Жәнібекте монғолиялық боксшылармен жұдырықтасқан ғой. Бірақ дәл осы Шынбайармен бірінші мәрте қолға түйістіріп отырған жайы бар. Жәнібекте бүкіл әлемдік бокс сериясында өнер көрсетіп жүрген боксшыларымыздың бірі. Сонда үш раундтық жекпе-жекке қазір Әлімханұлы күшін тура бөледі деген ойдамыз. Екінші раундтың қазір соңғы минуттары өтуде. Бұл раунд та аяқталды. Құрметті көрермендер, Жәнібек Әлімханұлы және монғолиялық Шынбайар Нармандах арасындағы қазір ең қызықты сәттер қайталауларыңызда, назарларыңызда. Екінші кезең барысында Жәнібек қарсыласқа қарағанда ширақ қимылдады және төрешілер жеңісті біздің боксшыға беру керек. Жарақатының беті ашылып кеткен екен. Қазір үзіліс кезінде бапкерлер міндетті түрде емдомын жасайтын болады. Я, дәл солай 10-9, жалпы 20-18, үш төрешінің көрсеткіші де. Жәнібек Әлімханұлы әзірше екі раундтың қорытындысы бойынша алда келе жатыр. Похоже, вновь в своей излюбленной манере
начинает действовать Жанибек Алимханулло после ряда неудач, ведь он предпочитает действовать в центре ринга, выманивая на себя соперника, тут же наносить точные удары. Акцент как раз делается на силу ударов. А было время, когда Жанибек пробовал исключительно первым номером действовать, но такая тактика не приносила Алимханулло успеха, ведь на чемпионате мира, на чемпионате Азии, где он стал чемпионом именно в такой манере, о которой я говорил, он и стал чемпионом. Конечно же, победа Жанибека Алимханулло а сомнений не вызывает. Да, судья решил остановить этот поединок и присудить победу нашему боксеру. Таким образом, он становится обладателем лицензии на Олимпийские игры в Рио-де-Жанейро после того, как стал ее обладателем и Аблайхан Жусупов. Это уже вторая путевка, так что можно констатировать, что довольно успешный день сегодня для казахстанских боксеров на турнире в Китае. Поздравим Жусупова и Алимханулло с этим успехом. Я думаю, что останавливаться на достигнутом не стоит, ведь есть шанс стать чемпионом этого турнира. Вот смотрим, как Алимханулло, несмотря на то, что несколько раз пропустил удары от монгольского спортсмена, тем не менее отвечал ему сполна и даже выше крыши. Не всегда.